жарық. Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Тізгінде Дастан Мүрсәлім, суда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Ауыл шаруашылығы саласы 5 жыл ішінде дамудың жаңа белесіне шығып, өнім көлемі 2 есе артуы керек. Ол үшін мемлекеттік қолдау жүйесі жетілдіріліп, шаруалар субсидиямен қамтамасыз етілуі керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаровқа осындай міндет жүктеді. Қабылдауда ведомство басшысы саланы одан әрі жетілдіруге қатысты жоспарын таныстырды. Сондай-ақ жиын терім науқанының қорытындысы мен шаруалардың қиын жағдайда жұмыс істегені баяндалды. Өз кезегінде президент бірқатар тапсырма берді. Оның ішінде құрылымдық және институционалдық реформалар жүргізу міндеті де бар. Егін жинау науқанын туралы баяндадым. Қандай қиыншылықтар болды? Зардап шеккен шаруашылықтарға қандай көмек мемлекет тарапынан болатынын айтып өттім. Одан басқа ауыл шаруашылығын әрмен қарай дамыту туралы жоспарды баяндадым. Оның ішінде қандай өзгерістер ауыл шаруашылығы кешенді дамыту концепцияға кіретін болатын толықтырулар болады. Соны қалай әрмен қарай дамытамыз? Осы туралы да баяндап өттім. Президент сайлауалды бағдарламасында әлеуметтік салаға баса назар аударды. Мәселен, ең төменгі жалақы мөлшері 60 мың теңгеден 70 мың теңгеге дейін көбейді. Биыл 800 мың адам жұмыспен қамтылды. Олардың дені жастар. Бір жыл ішінде тағы қандай ілкімді шаралар жүзеге асты? Әріптесім Нұрқанат Қанапиян тыңдайықшы. Президент сайлауалды бағдарламасында жұмыссыздықпен күресті күшейтуді тапсырды. Жыл басынан бері 800 мың адам жұмыспен қамтылды. Олардың дені жастар. Сондай-ақ белгілі себептермен жұмыссыз қалған жандарды қолдау күшейді. Бұл орайда қызметінен айырылған азаматқа жалақысының 45% төленетін болды. Жалпы алдағы 6 жылда 3 миллион астам азаматқа екі қолға бір күрек тауып беру көзделуде. Осы мақсатта арнайы тұжырымдама түзілді. Для того, чтобы Бұл біріншіден сапалы жұмыс орнын құру үшін қолға алынды. Екіншіден жұмысқа тұрғандарға, әсіресе жастарға жан-жақты тәжірибе жинақтауға мүмкіндік береді. Осылайша жұмыс іздегендер мен жұмыс берушілер арасында байланыс орнатылады. Мұнда халықаралық және отандық сарапшылардың пікірі ескерілді. Президент жастарға қамқорлық жасауға ерекше назар аударды. Бүгінде елдегі әрбір үшінші тұрғын жастар санатында. Бұл тұрғыда жас кәсіпкерлерді қолдауға баса назар аударылуда. Мәселен, жеңілдікпен несие беру механизмі жолға қойылды. Бұрын 20-шы ғасырда Америкада депрессия болғанда, олар депрессиядан қалай шықты, жастарға жұмыс берді. Өйткені ең жақсы мемлекеттік тарапынан берілетін әлеуметтік көмек ол жұмыспен қамтамасыз ету. Сондықтан бізде де осы жалпы бір заңға, экономикалық заңға сәйкес бізде де осы аймақтарда жұмыспен қамтамасыз ету карталары бар. Елдің саяси өмірінде де елеулі өзгерістер болды. Мәселен, мәжіліс депутаттары бір мандатты сайлау округтері бойынша сайланды. Төменгі палатаға бірнеше партия өкіл өтті. Сонымен қатар 45 қала мен аудан әкімдерін халық таңдады. Сарапшылардың айтуынша, сайланған әкімдер жергілікті жердегі мәселені тереңдете білгендіктен жан-жақты шешуге мүмкіндік алды. Кандидаттардың жұмыс мамандықтарын байқайтын болатын болса, әрине, сан алуан мамандықтардың түрі белгіленген. Бұл мемлекеттік басқару органдарының кадрларының жаңаруына серпіліс береді. Яғни, біз тек қана осы мемлекеттік қызметпен айналысатын кісілерді ғана емес, жан-жақты мамандарды сайлауға мүмкіндігіміз бар. Президенттің сайлауалды бағдарламасын орындау бағытында ауқымды жұмыс атқарылып келеді. Нақты нәтиже бар. Ендігі міндет басталған істі лайықты деңгейде жалғастыру. Нұрқанат Қанапия, Ербол Дайыров, Хабар 24. Әлеуметтік салада қолға алған ауқымды жоба мұнымен бітпейді. Келер жылдан бастап ұлттық қор балаларға ұрпақ қамын ойлаған ұтымды бағдарлама іске аспақ. Таяуда мемлекет басшысы заңнамалық түзетулерге қол қойғаны белгілі. Бұдан бөлек мүгедектігі бар жандарды түрлі қолдау шарасы да қолға алынды. Солардың бірсыпырасын тілшіміз жіпке тізіп көрді. Президент қол қойған заңнамалық түзетулер аясында ұлттық қордың инвестициялық табысының 50% 18 жасқа дейінгі барлық бала арасында бөлінеді. Бұл қаражатты ел азаматтары кәмелеттік жасқа толған соң білімге немесе баспана сатып алуға жұмсай алады. Ал бала күтімі бойынша мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік төлем беру мерзімі бір жылдан бір жарым жылға дейін ұзартылды. Биылғы жылы әлеуметтік кодекс аясында жаңағы мүгедектігі бар отбасыларды мүшесі бар отбасыларды қолдау мақсатында жаңағы олардың жәрдемақы
ақының көлемін әжептәуір ұрғайтылды. Оның ішінде мына балалы жанұясында мүгедектігі бар баласы бар отбасына жаңағы өзінің күтушісіне ата-анасына жаңағы арналған жәрдемақы бар. Оның көлемі егер 1 қаңтардан бастап оның көлемі 56 000 теңге болса, жаңа әлеуметтік кодекс енгеннен кейін 1 шілдеден бастап 65 000 теңгені құрайды. Тұрмысы төмен мүгедектігі бар кәсіпкерлерге 400 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін 9 000-нан астам грант берілді. Мемлекеттік қолдауға ілігу үшін business.inbek.kz порталы арқылы бастау бизнес кәсіпкерлік негіздерін оқу қажет. Бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандардың күтім жасайтын отбасы мүшелеріне жеке көмекші ретінде еңбек ақысын төлеу және жұмыс уақытын еңбек өтіліне қосып тіркеу мүмкіндігі енгізілді. Биыл шетелдік жұмыс күшін тарту квотасы былтырғымен салыстырғанда 21,5% қысқарды. Мүгедектігі бар тұлғалардың құқығын қорғауға арналған мемлекет басшысының тапсырмасы жүзеге асырылуда. Оның айғақ көрінісі парламент қабырғасында мүгедектігі бар тұлғалардың квотасы енгізіліп, конституция шеңберінде күні кеше ғана мәжіліс қабырғасынан шығып сенатқа жолданған салық кодексінде түзетулер енгізілді. Мүгедектігі бар тұлғалардың зейнетақысын алған уақыттағы салықтан босату. Тағы отбасының цифрлық картасы енгізілді. Өтінішті толтыру және жәрдемақылар мен төлемдерді тағайындау автоматты түрде жүзеге асырылады. Артынша қаражат қызмет алушының банктік шотына аударылады. Отбасының цифрлық картасы азаматтардың әлеуметтік мәртебесіне байланысты кепілді мемлекеттік қолдаудың қандай да бір түрін алуға құқықтары туралы күнделікті электрондық хабарлама болып табылады. Ағымдағы жылдың басынан бастап 774 мың азаматқа мемлекеттік қызмет көрсетуге келісім алу үшін тиісті SMS жолданды. Оның ішінде 303 мың адам азаматқа проактивті түрде тағайындалды. 142 мың азаматқа басқа көздерден төлемдерді алды. Айта кеткен жөн, цифрлық карта мемлекеттік органдардың барлық ақпараттық жүйесіндегі деректер негізінде қалыптасады. Бүгінгі таңда онда 6 миллионнан астам отбасы туралы мәлімет жинақталған. Мейірлан Алтынбек, Диас Қовланбаев, Хабар 24. Биыл елде 25 бала кісі қолынан көз жұмды. 6 бүлдіршіннің ажалы өзінің жақын адамынан болған. Мұны бала құқықтары жөніндегі уәкіл өзінің Инстаграм парақшасында жазды. Динара Зәкеева мұндай қайғылы жағдайдың 70%-на өзге адамдар куә болатынын, алайда тиісті мекемеге дер кезінде хабар бермейтінін атап өткен. Сондықтан уәкіл балаға қауіп төніп тұрған байқасаңыз, 111 немесе 102 нөміріне шұғыл хабарласу керектігін қаперге салды. Сондай-ақ Динара Зәкеева бала қауіпсіздігіне қатысты заңға өзгеріс енгізіп, жазаны қатаңдату керек деді. Кадр керек. Заңдарды қабылдау кезінде біз олардың орындалуын қамтамасыз етуіміз қажет. Қазір 6 миллион 800 мың балаға барлығы 303 қамқоршы қызметкерден, яғни бір қызметкерге 22 мың баладан келеді. Кем дегенде 5 мың балаға бір қызметкер болуы керек. Бұл мәселені біз тиісті министрлікпен бірге ақылдасып жатырмыз. Президенттің зорлық-зомбылыққа қарсы күреспен балалардың құқықтарын қорғау мәселесіне айрықша көңіл бөлуі үлкен қолдау деп есептейміз. Бұл бағыттағы жұмыс жалғаса береді. Сондай-ақ елде балалар мүддесін қорғауға 500 мыңнан астам педагог жұмылдырылған. Бұл туралы оқу-ағарту вице-министрі Еділ Оспан мәлімдеді. Сонымен қатар бала құқықтары жөніндегі өңірлік 20 уәкіл осы бағыттағы мәселелерді шешумен айналысады. Бүлдіршіндерді қорғауға үкіметтік емес ұйымдар да үлес қосып отыр. 120-дан астам қоғамдық ұйым белсенді қызмет етіп жатыр. Сондай-ақ вице-министрі 2025 жылға қарай мектепте спорттық секциялардың саны 70 мыңға ұлғайтылатынын айтты. Биылдан бастап 1 миллион 700 мыңнан астам бала мектепте тегін тамақтанады. Ал жалпы орта білім беру ошақтарында 3 миллион 800 мың оқушы білім алып жатыр. Мемлекеттік саясаттың басты басымдықтарының бірі балаларды қорғау мен қолдауға арналған. Сондықтан еліміз балаларды қорғау саласындағы 15 халықаралық құжатқа қол қосылған. Қазақстанның балаларының өмір сүру сапасын халықаралық стандарттарға қол жеткізу бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Оларды іске асырудың нақты механизмдері қарастырылған. Ақтауда қалалық білім бөлімінің басшысы ұсталды. Ол әлеуметтік аз қамтылған отбасы балаларына азық-түлік жеткізетін кәсіпкерден ақша талап еткен. Яғни жасалған жұмыс актілеріне қол қойып,
қаражаттың есеп шотқа аударылуына ықпал еткен үшін пара сұраған. Қазір мемлекеттік қызметші уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Жасалған шарттар аясында орындалған жұмыстар актілеріне кедергісіз қол қойғаны және жалпы қамқорлығы үшін пара алу фактісі бойынша күдіктелуде. Қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Солтүстік Қазақстан облысында 100-ден астам ауылда бірнеше күннен бері жарық жоқ. Өңірде боран соғып, екпінді желден электр сымдарына мұз қатқан. Салдарынан желілер жаппай істен шығып жатыр. Бір ғана Мағжан Жұмабаев ауданында 45 елді мекен қараңғылық құшағында қалған. Қазір аймақтағы жағдай қалай? Тақырыпты осы өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Өткен демалыс күндері болған боран солтүстік қазақстандықтарды әбден әбігерге салды. Қатты жел электр сымдарын үзіп тіпті бағандарды да қиратып тастаған. Салдарынан қазір аймақта бірнеше елді мекеннің тұрғындары жарықсыз отыр. Облыс орталығынан 70 шақырым қашықта орналасқан Ганькина ауылында жарық 2 күннен бері жоқ. Тұрғындар электр энергиясы болмаған соң судың да тоқтағанын айтады. Пятницу в 5 часов где-то. Жұма күннен бері жарықсыз отырмыз. Артынша тіршілік нәрі тоқтап, телефон байланысы жоғалып кетті. Бүгін әйтеуір ақырындап су беріле бастады. Қараңғыда отырмайық деп дүкеннен шам сатып алдым. Мына желілер өткен ғасырдың 60-шы жылдары пайдалануға берілген. Электр сымдарына мұз қатып, қатты желге шыдас бермей үзілген. Оқиға орнына жеткен мамандар іске кірісті. Сейчас будет бригада уже прибыли, все. Қазір жөндеу жұмыстарын бастадық. Бағанды қайта қалпына келтіреміз. Әрі қасына қосымша тағы 2-ін орнатамыз. Жағдайды 3-4 күнде ретке келтіреміз деген ойдамын. Қазір Мағжан Жұмабаев Аққайың аудандарында жағдай тіптен қиын. Желілердің көбі осы аудандарда зақымданған. Все выходные у нас и суббота воскресенье работал штаб. Штаб құрылып, мамандар демалыс күндері кезекшілікте болды. Әлеуметтік нысандарды бақылауға алдық. Яғни, ауруханалар мен мектептерге арнай генераторлар қойылды. Қазір көрші Ресей және Ақмола облысымен келісімге келдік. Енді бұл аудандарға электр энергиясы уақытша сырттан тасымалданады. Қазір өңірде 165 мыңнан астам абонент бар, оның 7 мыңы жарықсыз отыр. Бұл шамамен 100-ден астам ауыл. Жалпы аймақта электр желілерінің 95% тозған. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Хабар 24. Енді жаһан шарлап қайтайық. Доминикан Республикасында толассы жауған нөсер салдарынан 21 адам опат болды. Елдегі барлық 32 провинцияда қауіп-қатердің ең жоғары деңгейі жарайланған. Жолдар мен үйлерді су басып, электр желілері үзілді. Халық жарықсыз, сусыз отыр. Мектептерде уақытша жабылды. Ел президенті Луис Абинадер мұндай көлемде жауын шашын бұрын-соңды болмаған деп мәлімдеді. Жергілікті синоптиктердің болжауынша жаңбыр әлі 3 күнге дейін жалғасады. Ал Үндістанда опырылған туннел астында қалған 41 жұмысшыны құтқару әзірге қолдан келмей тұр. Осылай деген билік жаңадан құрылған 5 түрлі жоспарды талқылауға кірісті. Шенеуніктер 12 қарашадағы апаттан кейін жер астында қалып қалған 41 адамның бәрі дін аман дейді. Оларға құбыр арқылы азық-түлік, ауыз су мен дәрі-дәрмек жіберіліп жатыр. Арасында күйзеліске түсуден қорғайтын дәрілер де бар. Апаттың себебі әлі күнге дейін анықталған жоқ. Құтқарушылар 4,5 шақырымға созылған жер асты жолын бұрғылау жұмысын қайта жалғастырды. Әлемде 20 жылдан кейін пластик қалдықты 80%-ға азайту жоспарланып отыр. Бұл мәселе Кенияда өткен Біріккен Ұлттар ұйымының кезекті жиында талқыланды. Соңғы мәліметке сүйенсек, дүние жүзінде өндірілетін пластиктің көлемі 400 миллион тоннадан асқан. Мамандар мұның экология үшін зардабы орасан зор дейді. Бірақ көптеген елдер бұған әлі мән бермей келеді. Пластик қалдықты азайтуға білек сыбана кіріскендер өте аз. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Швеция Европада пластик қалдықтың көлемі бойынша көш бастап тұр. Соңғы 40 жылда олардың саны 1 миллион 200 мың тоннаға жетіп, екесе көбейген. Яғни Швецияда әр тұрғын жылына 120 келі пластик өнім пайдаланады деген сөз. Үкімет осы мәселені түзеу үшін жыл сайын 200 мың тонна пластикті қайта өңдеу үшін шұғыл жолға қойды. Қазір осындай 20-ға жуық зауыт жұмыс істеп тұр. Біз пластикті жинаумен, қайта өңдеумен және сатумен айналысамыз. Пластик әбден ескіріп, жарамсыз болғанша осы істі жалғастыра береміз.
Әлемде бүгінге дейін 8 миллиард тоннаға жоқ пластик ыдыс өндірілген. Яғни бұл жер бетіндегі адам санына тең көрсеткіш. Сондықтан осынша көлемдегі пластик қалдықты қайта өңдеу оңай емес. Оған кез келген елдің шамасы жете бермейді. Моңғолияда жылына 3 миллион тонна пластик шығарылады, бірақ қайта өңделмейді. Өйткені онымен айналысатын кәсіпорын атымен жоқ. Желмен бірге ұшқан пластик қалдықтар жайылым жерлерді тоздырып, ауаны ластап жатыр. Біз жиі мал соямыз, қыста соғым таратамыз. Сонда байқағанымыз, сойылған малдың ішінен үнемі полиэтилен пакеттер шығады. Бұған бәріміздің етіміз үйреніп кеткен. Пластикпен тиімді күресіп жатқан елдер де бар. Соның бірі Кения. 2017 жылдан бері мұнда пластик шығаруға, сатуға және қолдануға қатаң тыйым салынған. Бірінші бұзғандар басында айыппұл төлейді, қайталанса 4 жылға дейін сотталмақ. Ал 2020 жылы пластик өнімдерді жоюға заңмен талап қойылды. Өнімді орайтын зат қайта өңделетін материалдан жасалған абзал. Сонда оны нарыққа қайта шығаруға болады. Бұл экологиялық әр экономикалық жағынан тиімді. Осылайша кәсіпті дөңгелетуге және жұмыссыздықты болдырмауға мүмкіндік туады. Бұл бүкіл әлемге ортақ мәселе. Өйткені адамзат жиі тұтынатын пластик ыдыстың 60% қоқысқа тасталады, ал оның тек 10% ғана қайта өңделеді. Қалғаны қоршаған ортаны ластап, далада жата береді. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдерінің айтуынша, бұлай жалғаса берсе, жер шарындағы экожүйе бұзылуы мүмкін. Әсия Нұрлыбаева, Сандуғаш Байғуаныш, хабар 24. Енді өзімізге оралайық. Ақтауда емдеу мекемесінің ұжымы 2 ай бойы еңбегақы алмаған. Медицина қызметкерлерінің жанайқайы әлеуметтік желіде жарайланып, бұл іске прокурорлар араласты. Құзырлы орган тексеріс жүргізіп, жеке ұйым басшылығының 76 миллион теңгеден астам жалақы төлемегенін анықтады. Қазір емханада жұмыс істейтін 287 адамның айлығы толық өтелді. Мемлекеттік еңбек инспекциясы басқармасына ұсыныс енгізіліп, жұмыс берушіге 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Жұмыс беруші өзінің финансистық жағдайларына байланысты төлемеген. Ол негіз емес айлық бермеуге. Еңбек кодекс талаптарына сәйкес, әрбір жұмыс беруші жұмысшысыға қатысты жалақысын, егер ұжымдық шарттарында немесе еңбек шарттарында өзгеше белгіленбесе, келесі айдың 10 күндігінде міндетті түрде төлеуге жатады. Ұлытау облысындағы жылу электр орталығының 58%-ға тозығы жеткен. Дегенмен қысты күні мәселе туындамауы тиіс. Аймақ басшысы Берік Әбдіғалиұлы осылай деп сендірді. Әкімнің айтуынша, биыл барлық жылу магистралы жөндеуден өтті. Бұл мақсатқа инвестор бастапқыда 2,5 миллиард теңге бөлген. Бірақ қаражат жетпеген соң қолдау көлемін тағы 11 миллиард теңгеге ұлғайтқан. Нәтижесінде бірқатар қазандық жөнделді. Тағы 2 қазандық келер жылы толықтай жаңартылады. На данный момент қазір бұл мәселе біздің бақылауымызда. Жауапты мекеме жылу маусымы еш кедергісіз қалыпты жағдайда өтетініне кепілдік беріп отыр. Бастысы бөлінген қаражатқа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Былтырғы төтенше жағдайларды ескеріп, қазандықтарды жаңарттық. Биыл тұрғындар жылусыз қалмайды. Ақтөбе облысында халықтың 95% табиғи газ тұтынып отыр. Биыл тағы 18 елді мекен газ желісіне қосылды. Шалғайда орналасқан ауылдарға да көгілдір отын жетті. Мәселен, Мәртөк ауданындағы Байтурасай мен Қаратаусай ауылдарына құбыр тартуға республикалық бюджеттен 195 миллион теңге бөлінді. Нәтижесінде 300-ге жуық отбасы көгілдір отын игілігіне қол жеткізді. Қазіргі таңда 7 ауылда газ құбырының жобасы әзірленіп, дайын тұр. Алдағы уақытта республикалық бюджеттен қаржы бөлінсе, құрылыс жұмыстарын бастауға жоспарлап отырмыз. Арқалық қаласының аумағында ірілі ұсақты 18 ауыл бар. Соның тең жартысы бүгінде орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Биыл тағы 3 елді мекен сапалы ауыз сумен қамтылмақ. Одан бөлек жыл аяғына дейін Ашутасты және Аңғар ауылдарының су құбырын жаңарту көзделіп отыр. Фурманов арқалықтағы тірек ауылдардың бірі. Мұндағы халық бұрын тасымал суды тұтынған. Қазір өркениет игілігінің рахатын көріп отыр. Пайдалануға қатылғаннан әкелетінбіз. Қазір жақсы, енді су кіріп тұр, ешқандай проблема жоқ. Қалаға бармай отырғанымызда сол, енді пока ауылда тұрғымыз келеді.
осы жерде өсіп өндік. Фурмановта 1500-ге жуық халық тұрады. Мектеп, мәдениет үйі, балабақша сияқты әлеуметтік нысандар қалыпты жұмыс істеп тұр. Олардың барлығы орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Бұрын мысалы далаға бөшке қойып, бөшкеге ол тракторға мысалы 5000-10000 теңге ақша беріп амалдаған. Қазір мына любой үйге барсаңдар қазір су ағып тұр. Мына ыстық жылы су. Мұнда су тарифі басқа өңірлерге қарағанда төмен. Бір текше метріне 30 теңге ғана төлейді. Қалған бөлігі бюджет есебінен субсидияланады. Население стабильно. Тұрғындардың көші-қоны тұрақтанды. Қазір ешкім кеткісі жоқ. Қайта көшіп келіп жатқандар бар. Келер жылы тағы бір ауылға орталықтандырылған су жүйесін тарту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда проект жүргізіліп отыр. Ол Молодежный ауылына су құбырын жүргізу. Аламыз бесе осы жылдың аяғына дейін сараптан 10 қорытындысын аламыз. Содан кейін осы жұмысты келесі жылдары жүргіземіз бе деп жоспарлануымыз. Ал облыс бойынша биыл 19 елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне қосылады. Соның нәтижесінде ауылдардың сапалы ауыз сумен қамтылуы 87%-ке жуықтайды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Бүгін ғасырдан да ұзақ күн. Шетелге 1000-ға жуық қазақ жанкүйер жиналды. Дәл қазір Словения астанасында байрақты футбол бәсекесі басталғалы жатыр. Еуропа чемпионатының іріктеу кезеңі аясында Қазақстан және Словения құрамалары кездеседі. Жеңіске жеткен тарап кәрі құрлық додасына жолдама алады. Жарыс алдындағы қарбалас пен ұлттық командамыздың дайындығы жайында шараның бас қасында жүрген әріптесім Аслан Қаженов айтып берсін. Біз қазір Словения астанасы Любляна қаласында және ондағы Стронжо аренаның маңындамыз. Қазақстан мен Словения арасындағы Еуропа чемпионатына іріктеу аясындағы шешуші, яғни соңғы матч дәл осы жерде, дәл осы алаңда болады. Және жерлестеріміз бүгін кезекті жеңісімен қуантады деген үміттеміз. Бәрімізге белгілі қазақстандық құрама күтпеген нәтижелер тіркеп сенсациялық жетістіктерге жетті. Соның арқасында қазір топтық кезеңнен шығу мүмкіндігі пайда болып тұр. Осы жеңіс жолын жігіттеріміздің жалғастыра түскені абзал. Оны қазақ елінде 20 миллионнан аса адам теледидардың алдында телміріп көреді. Бұған қоса дәл осы стадионға келетін 1000-ға жуық осы Еуропада тұратын және жұмыс істейтін өзіміздің қара көздері бар. Барлығы жиналып қолдау білдірейін деп жатыр. Дәл осы матчтан бір күн бұрын арнайы баспасөз мәслихаты өтті және онда жігіттердің көңіл күйі жақсы, командадағы атмосфера керемет екенін аңғардық. Бас бапкер Магомед Адиев алдағы матчта барын салатын және тарихи нәтижеге қол жеткізуге тырысатынын алға тартты. Ал команда өкілдері барымызды, яғни барлық күш-жігерімізді, барлық энергиямызды және барлық қарым-қабілетімізді осы жерде тастап, тіпті өліспей, беріспейміз дегенге дейін келтірді. Қалайда жеңіске жетуіміз керек, оны жақсы түсінеміз деген пікірді алға тартты. Хороший шанс для нас. Біз үшін бұл матчтың маңызы ерекше. Осы күнге дейін талай кедергіні еңсеріп, талай қиын қарсыласты ұттық. Енді соның нүктесін қоятын уақыт келді. Әрине, барлығымыз Еуропа чемпионатында ойнағымыз келеді. Сондықтан жасыл алаңда аянып қалмаймыз. Айта кетейік, Қазақстан құрамасында 4-1-дей негізгі ойыншы жарақатына байланысты жасыл алаңға шыға алмайды. Оның ішінде Бахтияр Зайнудинов бар, Асхат Тағыберген бар, Бағдат Қайыров және Михаил Габышев сияқты жігіттер. Бірақ барлығы да осы жерден табылып, команданың жанынан табылып, барынша қолдау көрсетіп жатыр. Моральдық тұрғыда, психологиялық тұрғыда деген сияқты. Яғни қазақстандық команда тек қана команда емес, бір отбасына айналды. Міне осындай баға беріп жатыр біздің ұлттық командамыздың бүгінгі тыныс тіршілігіне. Және жоғарыда айттым, осы кәрі құрлықтың түкпір-түкпірінен арнайы келіп жатқан, тіпті Қазақстанның да әр бұрышынан арнайы келіп жатқан жанкүйерлер бар. Олар бүгін қазақша әндер айтып, қазақша ұрандар тастап, керемет бір үлгі көрсетіп, осы ұлттық құрамаға қолдау танытамыз деп жатыр. Кеше көрдік, мысалы, Латвиядан келіп жатқандар бар, Литвадан келіп жатқан бар, Австриядағы қазақтарды көрдік келіп жатқан. Сол жақта жүретін, оқитын, не, мысалы, Чехиядан келіп жатқандарды көрдік. Сондықтан бүкіл қазақ комьюнити шетелде бас назарды Словенияға бұрып отыр. Қауымдастық сондықтан барлығы келді. 200 билет, қазақстандықтарға билет деген естіп жатырмыз, бірақ одан да көп сияқты онлайн. Өйткені қазақтарды біз көшеде жүрсек көп. Және Қазақстанға жанкүйер болады. Мен бір қызығы дейін, кеше қырғыз бауырларды көрдім. Қырғыз бауырлар арнайы Қазақстанға жанкүйер боламыз дейді. Осында тұрып жатқан қырғыздар. Оның өзі біз үшін бір жақсы жетістік.
Айта кетейік, Қазақстан құрамасы қазір H тобының 3-ші сатысында тұр. Ал Словения, яғни алаңгерлері 2-ші орында, араларын бір ғана ұпай бөліп тұр. Сәйкесінше қос тарапқа да жеңіс ауадай қажет. Әсіресе қазақстандық тарапқа есе жіберуге де, тең түсуге де болмайды. Әйтпесе Еуропа чемпионатына шығу мүмкіндігінен айырыламыз. Сондықтан жігіттер осы үмітті ақтап, бүгін жоғарыда айтқандай бар күштерін салып, бар энергиясын салып, өліспей, беріспейміз деген сөздеріне тұрып, үлкен бір қазақ еліне серпіліс әкеледі, көңілімізді көтереді және тарихи жетістікке қол жеткізеді деген үміттеміз. Біз алдағы сағаттарда да дәл осы Хабар 24 арнасының эфирі арқылы және әлеуметтік желілердегі парақшалары арқылы хабар таратып отырамыз. Аслан Қаженов, Тоқтар Телікбаев, Хабар 24, Словения, Любляна қаласы. Я бізде Асланмен қосылып, ұлттық құрамамызға жеңіс тілейміз. Құрметті көрермен, арнамыздың жаңалықтары әлеуметтік желілерде қол жетінді екенін айта кетейін. Ол үшін смартфоныңыздың камерасын экранда көрсетілген QR-кодқа бағыттасаңыз болғаны. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.